Барлықтарыңызға сәлем, Мейрус Kitchen каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өзімнің 5 бармақ әзірлеу рецептімен бөлісетін боламын. Бірінші, қазанымызға салқын суды мөлшеріне қарай құйып аламыз. Мен сорпасы көп болғаны жақсы көремін, себебі нанын пісірген кезде сорпасының көлемі азайып қалады. Кейін таза жуылған етімізді саламыз. Суымыз қайнағанша газдың астын ең жоғарысына қоямыз. Біраз қайнағаннан кейін бетіндегі көпіршіктерін сүзгішпен алып тастаймыз. Бетіндегі көбігін алып тастасам да сорпамнан түсі осындай қоңырлау болып тұрды. Яғни еттің қаны шыққан болу керек. Мен сорпамнан мөлдір түсті болғанын қаладым. Сондықтан, егер сіздерде де осындай түс шықса, суды бір төгіп, қайтадан таза салқын су құйсаңыздар болады. Енді осы сорпамыз қайнағаннан кейін бетінде тағы да көпіршік шығады, оны да бір тазартып аламыз. Және сорпаға бір үлкен, сырты ашылған, тазартылған жуаны салсақ, бұл біздің сорпамызға өте ерекше дәм береді, және осы кезде сорпамызды бір тұздап аламыз. Қазанымның бетін жауып, газдың астын бірге қойдым. Енді екінші сорпамызды салыстырып көрсек, түсі сондай мөлдір шықты. Шамамен 1-2 сағат өткеннен кейін мен сәбізбен картоптарымды салдым. Кейін қамыр жасауға кірісеміз. Бұндай комбайнмен жасау міндетті емес, қолмен де илеп жасасаңыздар болады. Мен ұнды шамамен 330 грамдай алдым. Қамырымызға бір жұмыртқа қосамыз. Және мен судың орнына еттің сорпасын қосқанды жақсы көремін. Еттің сорпасын кішкентай ыдысқа суытып қойып, содан кейін мөлшеріне қарап қамырымызға қосамыз. Арасында қажеттілігіне қарай ұн немесе сорпасын құйсақ болады. Қамырымыз дайын болған соң осындай салафанға иі қанғанша 10-15 минутқа қоя тұрамыз. Тұздықты дайындау үшін пиязды полукольца ретінде турап, оған сорпа құямыз. Негізі сорпаның бетіндегі майды құйған дұрыс. Менің сорпам майлы болмағандықтан тек сорпаның өзін ғана құйдым. Кейін қара бұрыш салып, астын жайлатып қоямыз. Шамамен етіміз піскеннен кейін қазаннан оны басқа ыдысқа алып аламыз. Кейін газдың астын орташаға қойып, көкөністердің піскенін күтеміз. Көкөністеріміз піскенше қамырымызды жұқалап жайып аламыз. Қамырымызды қазанның көлеміне қарай кесіп аламыз. Және сорпаны қатты қайнатып, оның үстіне өзіміздің қамырымызды салып бастаймыз. Барлық қамырымызды салып болғаннан кейін қазанымыздың бетін жауып, 5-10 минутқа қойсақ болады. Міне, біздің қамырымыз осылай пісіп шығады. Тұздық шамамен 10 минутта пісіп шығады. Қамырымыз піскеннен кейін қазаннан алып табаға түсіреміз. Үстіне осындай ет және көкөністерін қоямыз. Міне бізде осындай 5 бармақ дайын болды. Ас болсын.